Сонау 1929 жылы құрылып, жерасты кенімен танымал болған Ақсу кенті бұл өзінің 90 жылдық мерейтойын атап өткелі тұр. 90 жылдықтың аясында аталған кенте тілге тиек етіп айтарлықтай шаралар қарқында атқарылып жатыр. Дәл осындай маңызы зор нысанның ашылу салтанаты апта ішінде болып өтті. Грин Парк аталатын саябақ кенттің мерейтойына, сондай-ақ Степногорск қаласының 55 жылдығына орай қолданысқа берілсе керек. Саябақтың ресми ашылу салтанатына қатысқан Степногорск қаласы әкімінің орынбасары Досхан Амринов жүрек жарды сөздерін жеткізіп, жылы лебіздерін білдірді. Кент әкімі Марат Смағұлов жиылған қауымды мерейтоймен құттықтап, саябақтың ашылуына қолдау көрсеткен демеушілерге алғыс сөздерін де жеткізді. Кентімізге 90 жыл толып отыр. Осы жыл біз үшін өте маңызды. Сондықтан құрметті тұрғындар, сіздерге көптен көп рахмет айтам. Демалу орнымызды атсалысқан адамдарға, атмінерлерге дейді, соларға алғысымды айтам. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан аталмыш жоба өнерпаздардың биі мен ән шашуынан бастау алып, әрі қарай жібек баукесумен жалғасты. Көптен күткен саябақты салтанатты түрде ашып беру құрметі кенттің беделді азаматтарына бұйырды. Жалпы аумағы 4000 шаршы метрді құрайтын қоршалған демалу орында табиғи тастар, орындықтар, қоқыс шашықтері, фотосуретке түсетін баннерлер де қойылған. Жаңа нысан энергияны үнемдеуге арналған күн сәулесінен қуат алатын жарықтандыру шамдарымен ерекшеленеді. Айтулы мерейтойлар қарсаңында бой көтерген жаңа алаң тұрғындар мен кент қонақтары үшін сүйікті демалыс орнына айналары сөзсіз. Бүгін міне біз бақша парк ашып өте қуаныштымыз. Бұрын мына жердің барлығы қоқыс соғыс болып жататын, қазір соң бәрі тазаланып осындай парк ашып, мынау үлкен қуанышты болып жатырмыз. Акиматтарға, мынау қала акиматының бастықтарына өте өте көп рахмет айтамыз. Отбасылық демалысқа арналған мұндай саябақтың бой көтеруіне Қазақ Алтын Технологи кәсіпорны қалалық мәслихат депутаты Алексей Гетманов пен Амельченко жеке кәсіпкерліктері демеушілік қолдау көрсеткен.